Bizim en ülken katiligimiz kazirge, en ülken katiligimiz. Ulut retindegi. Biz kazir söz kuvup jürmiz. Tuğan ba, tuğulgan ba, kandas ba, oralman ba. Tutas memleket söz kuvup jürmiz. Bağınağı Әл-Фарабиді тудырған даладан бүгін ғылымның иісі де шықпайды. Бүгін күллі қазақтың зиялысы аузынан тастамайтын алаштың бастарсықшылығы не? Ахмет айтады, біреу жұмыс істейін десем, көршім жаман деп айтады, біреу жұмыс істейін десем, жағдайым жоқ деп айтады. Бұның бәрі бос сөз. Түрмеден жағдайсыз, түрмеден қолайсыз орын жоқ қой, одада жұмыс істеуге болады дейді. Жұрт сол Ахметтер түрмеде жүріп, айдауда жүріп, соттауда жүріп, қаншама тірлік атқарды. Шекараңды шегендеп, саясатыңды жасап, мемлекеттің іргетасын қалап, Әлихан географиядан, Жүсіпбек психологиядан, Мағжан педагогикадан, Міржақып математикадан, Ахмет қазақ тілінен білім негізін қалап оқулықтарын жазып кетті. Ал біз тәуелсіздікті еркіндік қолымызға тиген кезде солар істеген істің оннан бірін істей алмай жүрміз. Бірақ өзімізді өзіміз ақтап аламыз да, ойбай айтпайды, бүйтпейді, біреу істетпейді деп. Соларға біреу мүмкіндік берген жоқ қой, бірақ олар жангешті болды. Шынайы істі сөзден биік қойды. Біз әлі көпірме көп сөзіміз. Бүкіл қоғам әнші бишінің шоуменнің артынан еріп жүр. Солар бір сөз айтса, бүкіл қоғам талқылайды. Бір сахнада ешқашан жанды дауыспен ән айтып көрмеген бір әнші бір сөз айтса, бүкіл қазақ қоғамы соны талқылайды. Ал сонда біздің ұрпақ кешегі алтыннан киім тігіп киген сақтың ұрпағы бүгін алтыннан қасық ұстауға жасауға шамасы келмей қалды. Киім түгіл қасық. Сонда біздің кінәміз не? Біздің кінәміз сөз қуғандығымыз. Ал мемлекеттік саясаттың өзі осы сөз қуған халыққа мүмкіндік беріп отыр. Себебі ғылым керек емес, ғалым керек емес, шоу керек болды. Мемлекеттік саясатта шоу, тіпті қазіргі мектептегі педагогиканың өзі шоуға айналып барады. Біз осыншалық шоумен ұлтқа айналдық, осыншалық сөзімен ұлтқа айналдық.